Құрметті студенттер, педагогиканың оқыту әдістемесі курсы бойынша үшінші тақырып педагогиканың оқу әдістемелік кешеніне сипаттама жасау. Педагогиканың оқыту әдістемесі курсын жүргізетін мұғалім өзім боламын. Өтегенова Бибігүл Мазанқызы, педагогика кафедрасының меңгерушісі, педагогика ғылымының кандидаты, доцент. Ал енді лекциямызға көшейік. Кешен. Бұл тақырыпта біз үш сұрақты құрастырамыз, оларына слайдта көрсетілген, қалай жасау керек, қандай құрылымдық бөліктеріне сипаттама беру жолдары бар, оның негізгі компоненттері қандай, соларға анықтама беруіміз керек. Ал енді бастаймыз неден? Оқу әдістемелік кешенді жасауда бұл әрине ғылыми тәжірибелік мәселе ретінде нормативтік құжаттарға, нормативтік жүйеге сүйенуіміз керек деген талап қояды. Сондықтан педагогикадан өзіндік типтік оқу бағдарламасы бар. Типтік оқу бағдарламасын зерттеп, сол бағдарлама бойынша педагогика курсының мақсаты қандай, оның міндеттері қандай, оның құрылымдық бөліктері қандай, сол құжатты зерттеп анықтап аламыз. Мақсатына көңілі аударсақ, онда мына жерде көрсетілген студенттердің педагогикалық білімі, дағдысы, іскерлік жүйесі болу керек. Олармен біз қаруландыру жолдарын анықтауымыз керек. Оларды педагогикалық үрдісте қалай, қандай жолмен іске асыруды, ұйымдастыруды көрсетуіміз керек. Педагогика типтік бағдарлама бойынша осындай мақсат қояды. Негізгі міндеттері қандай? Педагогиканың оқыту әдістемесі курсында біз педагогика курсының міндеттерін анықтағанда ең бірінші анықтауымыз керек, осы педагогикалық білімді болашақ мұғалім қалай пайдалана алады. Не оның негіздері неде? Кез келген ұғымдарды тез арада оны жатқа емес, кәдімгі түсініп, саналық көзқараспен соны ширатып айтып беру. Бір тұтас педагогик үрдіс туралы жалпы түсініктерін біліп, оларды қандай жолдармен, қандай функционалдық бағыттармен, қандай қызметтермен іске асыруға болатындығын олар түсіну керек, соны жеткізе алу керек өздерінің оқушыларына да. Педагогиканың өзінің ғылыми тұрғыда қалыптасу жолын жүйе ретінде қарастырып, білім беру жүйесіне оның ықпалы қандайды аша алу керек. Педагогиканың тәрбиелік, дамытушылық және оқыту мазмұндық бөліктері бар екенін, педагогикалық ойлауына, педагогикалық шығармашылығында, педагогикалық көзқарасында іске асырып қалыптастыруымыз керек. Осындай толуатқан міндеттерді педагогика курсы бойынша анықтаймыз. Ал енді әдістемелік жолында не білу керек? Не білу керек? Ең бірінші студенттерге біз жеткізуіміз керек педагогиканың фундаменталдық идеялар мен тұжырымдамаларын, педагогиканың ғылыми заңдылықтары мен заңдарын, педагогиканың принциптері мен ережелерін, педагогиканың барлық ұғымдарының бір үрдісте, тұтас педагогик үрдісте қалай іске асырылатынын түсіндіруі, соның сабақтастығы, оның ұғымдарының әрқайсының ерекшеліктерін ашу, педагогиканың мектеп тәжірибесімен байланыстырып, оның байланысының қандай жолдары бар, қандай қарама қайшылықтар бар бұл байланыста. Теория мен тәжірибе міндет түрде ұштасу керек емес, бірақ оның қиын жолдары да бар, соларды зерттеп түсінуіміз керек. Кейбір кезде практикада біз жаңалықты тез табамыз, теорияда ол жаңалық әлі іске асқан жоқ. Осындай екі жақтан бір түрлі қиыншылықтар, қарама қайшылықтар туады да, соны студент, болашақ педагог, мұғалім білу керек, ал оны біз педагогика сабақтарында жеткізе алуымыз керек. Осының барлығына бір жол табу керек. Ол әдістемелік жол. Сондықтан педагогиканың оқыту әдістемесінде біз кәсіби іскерліктерді қалыптастыруда ең бірінші теориялы білімді практикада пайдалану, ол сол білімді жобалап, оны жүзеге асыру, оқушыларға осы педагогикалық білім арқылы дұрыс тәрбие беру, сабақты дұрыс ұйымдастырып жүргізу, оқушылардың білімін қалыптастыруға мүмкіндік туғызу, оларды аша алу, өздігінен білім алуына жолын табу, түрлі жаңа технологияларды шеберлікпен, өнерлікпен, нәтиже бір жақсы шығатындай жүйемен пайдалануды, қолдануды көрсету. Педагогика курсы өзіндік
әдістеме жолында мынандай негізгі сипаттамалардан тұрады. Мен бұларды қайталамай қояйын, жаңа алдында айтып кеттім. Міне осы слайдта көрсетілген оқу пәніне кіретін негізгі әдістемелік жолдары, категория, түсініктері, тағы басқалары. Ал енді бастайық. Педагогика әдістемелік кешен типтік оқыту бағдарламасынан басталады. Оның өзіндік қалыптасқан логикалық жолы бар, бірнеше бөлімдері бар. Сондықтан бірінші бөлімінде біз қараймыз жалпы негіздерін, екінші бөлімінде қараймыз оның мазмұнын, іске асыру жолдарын, үшінші бөлімінде біз қараймыз қазіргі заман талабына даму жолдарын, оның заңдылықтары мен заңдарын, инновациялық технологияларын, әдіс-тәсілдерін, формаларын, барлығын іске асыру жолында зерттеу жүргізу, педагогикалық мониторинг жасау, іскерлік пен дағдыларын қалыптастыруды зерттейміз. Педагогиканың негізгі бағыттары да осы типтік оқу бағдарламада ашылған. Онда кіреді оның фундаменталдығы, бірінші бағыты, екіншісі оның ізгілікті болуы, адамилығы, гумандылығы, үшіншісі педагогикалық білім беру жүйе, ол демократиялық жүйе, онда екі субъекттің бір-бірімен қатынас жаса, бір-бірімен сәрекетке бірігіп кіріп, мұғалім білім берсе, оқушы білімді алды, мұғалім түсіндірсе, оқушы меңгерді, сондай байланыста болады, ол демократиялық қатынас. Төртіншісі ол үздіксіз болуы, педагогиканың білімнің шегі де жоқ, шеңбері де жоқ. Қазіргі мынау өмір, заман қандай талап қояды әлеуметтік саласында, соның барлығын педагогикалық білімнің ішінде өз орнын табуға мүмкіндігі бар. Сондықтан уақыт жағынан болсын, оны қарулану жолынан болсын, бұл үздіксіз педагогикалық үрдіс деп аталады. И келесі, педагогикалық теориялы білім негізінде практиканың алдында жүру керек, осып отырып жүру керек, үнемі жаңаның алдында жүріп, оның тұжырымдамалық, фундаменталдық, оның керекті, қажетті, дәлелденген факт ретінде көрсету жолдарын белгілеу керек. Негізгі осы бағытты біз әлі толық жолға түсіріп, толық бір қамтамасыз еттік деп айтуға әлі болмайды. Мен жаңа айттым, педагогикалық білім ол кейбір кезде тәжірибеде жақсы бір жолдармен көрінетті, а теорияда әлі оған ешқандай хабар жоқ болып кетеді. Бұл осындай кемшілікті жоюға тырысуымыз керек. Ол ғалымдардың педагогик саладағы фундаменталды ғылыми зерттеумен айналысатын педагог ғалымдардың негізгі талабы да сәрекеті болып табылады. Педагогиканың типтік бағдарламасына енді әрине кіреді негізгі құрылымдық бөліктеріне түсінік хаты. Бұнда курстың мақсат міндеттері, әдіс тәсілдері, құрылымдық бөліктерінің мазмұны анықталған. Келесі тарауларға бөлініп, әр тараудың өзіндік мазмұны берілген. Сонда тарауларын көрсек, негізгі атаулары мынандай болады. Бірінші тарауда біз қарастырамыз теориялық әдістемелік негіздері. Жалпы шолу ретінде өте кең тақырып бұл. Философиялық тұрғыда, әдіснамалық тұрғыда, танымдық жолымен осы теориялық әдістемелік жолдарын анықтауымыз керек. Екінші тарау өте кең, мұндағы тақырыптары да көбірек. Ол тұтас педагогикалық үрдіс, оның теориясы, оның практикасы. Бұған кіреді мінекі 16 тақырып деп берілген. Бұның ішінде бар жаңа дидактика оқыту, бұның ішінде бар тәрбие үрдісі, бұның ішінде бар барлық операционалдық мазмұндық жүйелері, мазмұны, әдіс тәсілдері, технологиялары, талаптары, заңдылықтары мен принциптері, тағы басқалары. Жүйесі, мысалы тәрбие жүйесі деген бар. Үшінші тарауда біз қараймыз басқару жолдарын. Мектепті тұтас педагогикалық үрдісін басқару жолында біз оны менеджмент, қазіргі басқарушылық негізгі жүргізу, басқару, бақылау, тексеру деген мектепшілік бақылау сондай жолдармен, мектептің әкімшілігінің жұмыстарына сипаттама беру жолдармен анықтауымыз керек. Ол да бүлкен кең тақырыптың бірі болып табылады. Педагогика пәнінің оқу әдістемелік кешенінің тізімі мына слайдта берілген. Негізгі осындай
тізімнен тұрады оқу әдістемелік кешен. Міндетті түрде болу керек типтік оқу жұмысы, типтік жұмыс бағдарламасы, мектеп педагогикасы деген пәннің өзі. Бірақ мектеп педагогикасы дейді, кейбір мамандарда педагогика деп қана аталады, кейбіреулерінде жалпы педагогика деп берілген. Ну, барлығы бір жүйеде, бір жобада, бір мазмұнда қарастырылған педагогика деген. Педагогика пәнінің жұмыс бағдарламасын. Жұмыс бағдарламасын мұғалім оқытушы өзі жасайды. Ол типтік жұмыс бағдарламасына сүйеніп, соған сай, соның талабына сай педагогика пәнінің жұмыс бағдарламасын құрастырады. Типтік бағдарламадан жұмыс бағдарламаның айырмашылығы онша жоқ. Бірақ типтік бағдарламада үлкен кең тараулары берілген, а жұмыс бағдарламасында сол тарауларды нақты іштегі бір тақырыптармен өз бетімен құрастыруға мүмкіндігім бар. Сондықтан сіздің авторлығыңыз құрастырушы деген аты жөніңіз осы жұмыс бағдарламада болу керек. Келесі, қазіргі мынау кәсіби оқу орындарында кредиттік жобаға байланысты, кредиттік жүйеге байланысты студенттерге, оқушыларға, білім алушыларға арналған оқу бағдарламасы да жасалынады. Оны біз силабус деп атаймыз. Педагогикалық институтта студенттер, сендер өздерің осы силабуспен пайдаланасыңдар, силабусты ашасыңдар, сонан тақырыптарды аласыңдар. Ол студентке, білім алушыға арналған белгілі бір пәннен бағдарламалық жүйе. Келесі оқу әдістемелік кешенге кіреді. Арнайы дайындалған, алдын ала жасалынған, нақты тексерілген, түзетілген, жинақталған, құрастырылған дәріс сабақтарының өңделуі. То есть осы сабақты, мысалы, педагогикадан біз 3 кредит деп айтсақ, 30 сағаттық біздің сабағымыз бар. Әр тақырып осы сағат жүйесінде дәріспен, дәрістің мазмұнымен ашылу тиісті. Оны да осы оқу әдістемелік кешенге мұғалім оқытушы өзі жасап енгізеді. 30 тақырып болса, 30 тақырыптық дәріс болу керек. 30 тақырып емес, мысалы, бір тақырыпты біз бірнеше сағат бойынша берілсек, сонда тақырыптың саны азырақ болады, бірақ ішіндегі мынау сағаты 30 сол сағаттай болу керек. Одан артық болмау керек, одан кем болмау керек. Тағы бір жасайтын жүйе ол тақырыптық сөздік жасау. Оны да мұғалім өзі жасау керек. Бүкіл осы барлық дәріс сабақтарында тірек болатын ұғымдарды жинап, әр қайсына анықтамалық жоба құрастыру, сөздік жасау, оны осы кешенге енгізу түрде қойылатын талап. Келесі, педагогиканың өзіне қазіргі мынау ақпараттық ресурстарға байланысты, мінекем өздеріңде қарап осында презентация дейді, сол көрнекілік, қосымша деректер, видеофайлар, флипчарттар жасау, барлығын бір кешен қылып, көрнекілік және қосымша деректер кешені деп атап, осыған енгізу керек. Бұл кәдімгі дидактикалық материалдар жүйесі болып табылады. Келесі, әрине, кері байланыс орнату керек. Сондықтан сендер жасайсыңдар, күнделікті бақылау, сұрақтар ма, әлгі шағын тест па, өз бетімен орындайтын тапсырмалар жүйесі ма, деңгейлік тапсырмалар бола ма, ағымдық бақылау, оның да өзіндік бір тапсырмалары, сұрақтары, микротест дейміз, шағын тесттерді, немесе бақылау жұмыстары болу тиісті. И соңғысында қорытынды бақылау. Ол емтиханның сұрақтары бола ма, қорытынды бақылау арналған тест жинағы бола ма. Біз педагогикадан жасаймыз, міндетті түрде қорытынды бақылауға тест жүйесін, үлкені ол студенттерге керек те, оны біз соңғы курстарында осы тест жүйесі арқылы қалыптасқан, қалған білімдерін тексеруде қолайлы. Сондықтан тест жүйеден біз таймаймыз, оны да жасаймыз. Бірақ күнделікті бағалауда, күнделікті бақылау жұмысын жүргізуде оның тапсырмалары, сұрақтары, құрастыратын бақылау жұмыстары әртүрлі болуы мүмкін. Студенттің осы жұмысын бақылауда мұғалімнің шеберлігі де, оның қойған талаптары да ескеріледі.
емтихан сұрақтарын жаңа айтып кеттім. Келесі педагогика курсынан болады кейбір кезде жеке курсты жұмыс жасау деген. Оның тақырыбы, оның әдістемелік нұсқауы, оны жасаудың тәртібі, оны құрастырып қорғаудың графикалық талаптары барлығы болу керек. Дәл солай дипломдық жұмысқа да осындай әдістемелік нұсқау беріледі. Тағы бір жолы, педагогиканың оқу пәні әдістемелік кешен болғасын, өте кең кешен болғасын, оның өзіндік оқу әдістемелік картасын жасау керек. Карта дегеніміз ол кесте арқылы құрастырылған. Бұнда кіреді негізгі тақырып, оның шағын мазмұны жоспардан алынған, оның осы тақырыпқа байланысты тірек ұғымдары, бақылауға арналған сұрақтары, әдебиет тізімі. Әдебиет тізімін жасаймыз, қосымша әдебиет тізімі, негізгі әдебиет тізімі деп белгілейміз. Әдебиет тізімдерге ерекше бір талап қойылады. Олар болу керек. Үнемі жаңа әдебиеттер болса енгізіліп отыру керек осы картаға, осы бағдарлама мен силабустарға. Оны біз өзіміздің қазақстандық кітаптардан, қазақстандық оқулықтарды міндетті түрде енгізуіміз керек. 50% өзіміздің отанымыздың педагогика кітаптары болған дұрыс болады. 50% классикалық шығарма мен шетелден аударылған немесе сол тілінде берілген әдебиеттер тізімі болуы мүмкін. Бірақ әрқайсының оның студентке табуға, олармен жұмыс істеуге мүмкіндік болатындай болу керек. Мұғалім өзі осы кітаптардың барын қолына ұстап, зерттеп алу керек. Оқу әдістемелік кешенді жасаудың негізгі міндеті ақпараттық ортасын жасау арқылы студенттердің педагогика жағынан тұтас білімдерін, тұтас білім беру мазмұнын қалыптастыруды, оны игеруді талап етіп қойғанымыз. Қандай материалдарды біз ресурс ретінде алып осы оқу әдістемелік кешенге кіргіземіз? Әрине, ол ең бірінші педагогикадан жасалған, бұрыннан келе жатқан оқулықтарымыз, қосымша оқу құралдарымыз, хрестоматиялық кітаптар, оқытушыға арналған ғылыми әдістемелік ақпараттар, ағымдық және бақылауға арналған оқу материалдары, мысалы емтихан сұрақтары, әдістемелік нұсқау оған тапсырмалар жинағы, бір жинақ мүмкін болады шығар, тест бақылау жүйесі, электрондық оқу құралдары, электрондық тестер деген өздік жұмысы жасаудағы әдістемелік нұсқаулар немесе әдістемелік құралдар болуы мүмкін. Енді осыған қорытынды жасасақ, білім беру мазмұнын ашуда педагогиканың оқу әдістемелік кешені өте қажетті, керекті, қазіргі оқу үрдісінің талаптарына сай жинақ, кешен деп айтуға болады. Кешенді толықтыруға, қосымша бір вариативті құрылымдық бөліктерді енгізуге әр мұғалімнің өзінің бір мүмкіндігі бар дейміз. Керек болса, кіргізіңдер өздерінің жасаған оқулықтарыңызды, немесе оқу құралдарыңызды, немесе осы тақырыпқа арналған мақалаларыңыз болса, соларды да кіргізуге болады. Енді әр оқытушы өзі шешеді. Бірақ негізгі құрылымдық бөліктен біз таймауымыз керек. Сонда тағы да қорытынды бөлігінде қайталайын. Типтік оқу бағдарлама, жұмыс бағдарламасы, оқушыларға, студенттерге арналған оқу бағдарламасы, силабус, дәрістер кешені, бақылауға арналған жүйе, глоссарий, емтихан сұрақтары және қорытынды бақылау жұмыстары, көрнекіліктер және презентациялық дидактикалық материалдар, қосымша бөлігі и оқу әдістемелік карта жүйесі. Осының барлығы болса, сіздер қаруланған жүйеде ертең мектепке, колледждерге барып, педагогикада сабақ оқитын болсаңдар, кәсіби мектептерде дайын боласыңдар. Сәттілік тілеймін. Рахмет.